Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде спорт тайм хабары және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері еркін күрестен ардагері арасындағы еліміздің чемпионы Алтай Оспанғазиев ағамыз. Алтай Ахметұлы Кербұлақ ауданы Шоқан ауылының тумасы. Бұл елді мекеннің өзінің палуандарымен танымал екендігі күрес сүйер қауымға жақсы таныс. Біздің кейіпкеріміз міне осындай талай жылғы күрес мектебі қалыптасқан жердің ұланы. Сондықтан спорттың осы түріне деген әуестігінің туған ауылынан басталғаны да түсінікті. Кешкісін сиырға шығамыз, қойға шығамыз, сол кезде ауыл ақсақалдары бәрімізді жинап, кімнің баласысың деп шақырып алады да, кәдімгідей күрестіретін сол кезде. Кімнің кіммен сол ауылда бәйгі болады, көкпар болады. Бәйгі кеп болғанша бүкіл ауылдың балаларын жинап, жәнегіндей бәрімізге призовой фонд жасап, бәрімізді күрестіртіп, қызығатынбыз, жақсы ақшалай сыйлық беретін соған қызықтық. Содан ары қарай мектепке келдік, мектепте кружок ашылды еркін күрестен. Бұл жерде Серік Бейсебаев дейтін тренеріміз келді, Қалымбек Сақапович деген жас тренер келді ол кезде. Сол екі тренердің еңбегі зор, осы бүкіл балаларды Қазақстанға дүниежүзіне танытып, небір шәкірттер дайындады. Ол кісілерге әрқашан басымызды иеміз, рахмет. Шоқаннан шыққан палуанды сол кездегі білікті бапкерлер байқап, талдықорғанға алдырған. Алтай Оспанғазиев талай баланың ішінен іріктеп, сенім артқан бапкерлер үмітін ақтады. Алдымен жасөспірімдер, сосын жастар мен ересектер арасында да үнемі үздіктер қатарынан көрініп жүрді. Күрестен ел құрама командасына да алынды. Әлем біріншілігінде жүлдеге қарыс қадам алғанда сүрініп, 5-ші орынға табан тіреді. Ауылдың күресінен күресіп, райондарды жеңіп, одан кейін облысқа шықтық, облыстан жәнегі Боранбаев ағайымыз бар, Молдан ағай деген, сол кісінің ең бірінші ауылдан теріп жинаған әр ауылдан Үштөбе, Қаспан, Ақсу, Жансу көріп бүкіл осы райондардың бәрінен ауылдан балалар жинаған, сол бірінші несі біз болдық. Сол кезде бәріміз сол өркен деген мектеп бар, сол өркенде дайындалдық бәріміз. Сол жерден жасөспірімдер арасында Қазақстанды ұтып, сол жерден ары қарай Алматының Қажым қан атты мектебінде кеп дайындалып. Кез келген жаңағы палуанда спортшы да, әсіресе палуандарда бір өзінің оң жамбасына келетін әдіс болды ғой, коронный. Коронный прием дейді, әрқайсысында, әр палуанда. Сізде де бар шығар. Болды, әрине. Ол коронный приеміміз міне аяққа өту дейді. Бас төмен басасың, көтеріле бергенде міне бәрекелді. Аяққа өту әдісі болған. Қайтала жүреміз. Міне, он аяқтың қол аяқ бірге жүреді екен. Бұл да сіздің коронный әдісіңіздің? Коронный әдісіміз. Әр палуанның өзі бір приемі болады. Өзің жақсы көретін, ұнайтын. Алдап болса да сол қарсыласын соған алып келіп түсіреді. Әр палуанның ол бәрі өзің коронный приемі дейді. Бәрекелді. Бұл әдіс мысалы енді еркін күресте пәленбай әдіс бар. Өйткені уже аяққа да өтеді білуімізше. Осы әдісті мен сияқты спорттан тыс адам, күрестен, мен күреспен айналыспаймын ғой. Бұны мен осы үйреніп, сіз сияқты жарыстарға қарсыластарымды жеңу үшін, бұл әдісті үйрену үшін неше уақыт керек маған? Неше уақыт болғанда оның жоқ дегенде өзіңізге байланысты күніне қанша рет қайталайсың. Бұл әліппен оқып үйренген сияқты. Нөлден бастау ма? Нөлден бастайсың. Оның сен өзің енді қазір көріп жібер, көресің міне. Сіз бір қайталаңыз маған? Міне екей. Мынаны басын бастасың, көтеріле бергенде мен аха, түсінікті. Енді ағамыз бізден шекше ара салмағы айырмашылығымызды 15-20 келі. 15-20 келі. Қанша уақыты болар екен дейді. Көрейік міне. Басын төмен басамыз. Иә, көтерілдім. Көтерілген кезде. Опа, міне бәрекелді. Жартылай шықты, жартылай болса да. Бәрекелді, рахмет сізге. Көп қайталау керек қой оны? Оны көп қайталау керек. Күніне 200-300 рет қайталау керек. Естідіңіздер ма? Күніне бір әдісті меңгеру үшін?
жоғары деңгейде меңгеру үшін 200-300 рет қайталау керек. 200-300 рет болмайды. Аз болады. Егер керемет әлем чемпионатын ұтам десең, күніне 300-200 рет қайталау керек. Бәрекелді. А ондай болса қайталайық. 200-300 рет емес, бір 3-4 рет қайталасақ та біздің өзімізге жаман емес. Бәрекелді. Тағы да. Ол 22 жасына дейін ғана күресіпті. Спорттық ғұмырын ерте аяқтағанына аздап өкінетін тұстары да бар. Бірақ біраз жылдан кейін бозкілемге қайта оралды. Ұлы Әбілмансұрдың күреске деген әуестігі оның екінші тынысын ашқандай болды. Біздің кейіпкеріміз 40-қа қараған шағында жаттығуды бастап, ардагерлер арасында күшін аспаққа бел буыпты. Ұлым күреске барам деген соң соны бірге жарысқа алып шықтым. Күресті жарысқа барды, соған қызығып жүріп өзім қайтадан сонымен бірге жүріп тренировкаға келе бастадық. Мына жерде тренеріміз Данияр Құрманбекович дейтін чемпион союзы сол кісі көмектесті. Мұнда артында тәжірибелі міне Мұрат Мамбетов, Талғат Исабаев, тағы да Фархат Тоқтиев деген мықты тәжірибелі әлем чемпионатына барған, Азия чемпиондарын ұтқан тәжірибелі палуандар. Бұлардан да әлі де тәжірибе алып жатырмыз. Бұл өте тәжірибелі. Бұл жаңғыз мен емес. Елдің бәрі тәжірибе алып жатса да артық болмайды деп ойлаймын енді. Алтай бауырым, негізі кішкентай кезінен білемін. Сыйлаймын. Осы күреске деген махаббат өте күшті, зор, баласында ертіп алып кеп жүр. Осындай азаматтар көп болса, енді біздің күресіміз алға басып, олимпиада чемпионы көріп жатармыз иншалла. Сондықтан өзімізде мына күрес үлкен спортты тастағалы бері залға кеп тұрамыз. Үзген жоқпыз, өйткені өзі бір медицина жағынан да пайдалы да. Ардагер демесең, мұндағы палуандардың күш-қуаты бойында. Қайғайсысы болмасын, жастарға азулы қарсылық көрсететіндей қауқары бар. Кез келген жастарда күресе беруге болады дейді жігіттердің өзі. Бастысы адамның ынтасы болса. Ал күреске әркімнің ақ бар таласы. Бозкілем барлығына ортақ. Бұл негізі салауатты өмір салты. Негізі ол ардагер, ветеран деп айтып бөліп жарудың қажеті жоқ. Ол жігіттің бойындағы күш қуатына байланысты ол қарамайды. Ол бабамыздан келатқан салт дәстүр және оған шектеу жоқ. Өйткені денсаулық берілген жігіттің бойын қасиетті күреске пайдалану оның негізі айналысу керек. Жастар үйренеді, біз үйретуіміз керек, біз сұрану керек, қызықтыру керек, ынталандыру керек. Жалпы ол ұмытылып баратқан нәрсе, қазір спорттың түрі көп. Төбелеске не алады, ол төбелесте мүлдем агрессия дейді жаңағы. Қатыгездік ондай не жоқ. Мінезге тәрбие деп отырсың ғой. Сол күрес негізі спорт соған тәрбиелейді. Мейірімділікке, жоғарғы дәрежелік өнерлік шеберлікке жетуіне өз-өзін тәрбиелейтін үлкен спорт маңызы көп. Ардагер спортшыларды баптайтын Данияр Құрманбекұлы дейтін маман. Айтуынша, мұндағы палуандардың деңгейі өте жоғары. Жігіттер өздері тәжірибе алмасады. Күресті спортты насихаттайды. Ал ең бастысы жастарға жол көрсетіп, білгенін үйретеді. Бұл жерде спорттағы осындай буын сабақтастығы жүріп жатыр деуге болады. Шәкірттеріңіз 30 жас пен 50 жас аралығы, біраз жасқа келген жігіттер қалай дайындықтары, шеберліктері? Енді шеберліктері бұл кісілердің енді фундамент енді баяғыдан бар ғой. Мына жерде қарап отырсаң, кезінде союзды жеңген жігіттер бар, өзің көріп отырсың. Азияның призерлары бар, Талғат мен Исабай бұл сырдың екі дүркін чемпионы. Мына Фархат ол Қазақстанның чемпионы. Осал жігіт, осал ешкім жоқ. Осал жігіт, біз жерлерде ешкім жоқ. Мына жерде вооруженный неден призер Мира барып отыр. Азияның призері болды кезінде. Енді олар келеді. Мен де олармен бірге күрескен. Вообще жасымыз енді қатар болғанымен, енді осы жерден мен залды ашып не қаннан кейін, давай Данияр сен баста, біз тренировка жасайық деп, міне енді ауыз бірлік танытып, шеберліктерін шыңдап отырсыздар. Өйткені біз мына жерде жасөспірімдерді дайындаймыз.
дюшан балдарында дайындаймыз. Соларға келгенде енді бізде қараңыздар, мына жерде бұрын күрескен жігіттер осы жерде жүретін болса, солардың ортасы. Олар да жастар да өседі, и бұлар да по ветеранам күреседі. Соларға қарап, бұлар да тырысады ғой, бұл кісілерде. Жастардан қалыспайық деп, намыстан. Жастардан қалыспайық деп, енді өзіңіз көріп отырсыз, міне схват жасайды. Анау мынау емес, енді иногда барып чемпион Қазақстандарға дейін жеңіп қоя, қазір болады, болады енді. Сондай жағдайлар болады. Дегенмен, Даниярға жастар жасөспірімдер дейсіз ғой, иә? Спорттың жас айырмашылығы бәрібір өзінің әсерін, өзінің ықпалын тигізеді ғой. Ардагерлер дайындығында бір кішкене өзгерістер бар шығар. Қандай бір ерекшеліктері бар? Енді не дегенмен де ардагер болғаннан кейін енді нагрузка басқа, үлкен сразу боксшылар бар ғой. Резкі жастар сияқты нагрузканы көп алмайды. Өйткені резкі кейбіреуі бар, резкі көп алатын болса, ондай болса ол жүрек сирама, адам жүрегіне әсер береді. Сондықтан бұлар жайлап-жайлап салмақтарын ұстайды, бедаларын ұстайды. Енді ары қарай біз ветерандардың күрестерін дамытсақ па деген ойымыз бар. Ойымыз бар. Енді Құдайға шүкір, бүкіл бәрі бұрын күрескен жігіттердің жиналып жатыр, олардың балдары да өсіп жатыр, балдарымен бірге өздері де тренировка жасайды. Әкесінің ізін басып күреске келген Әбіл Мансұрдың да нәтижесі жаман емес. Алматы қаласының біріншілігінде топ жарыпты. Халықаралық жарыстарда да ел намысын абыроймен қорғаған жайы бар. Кезінде әкесі жетпеген биіктерді бағындыруды көздейді жас балуан. Мен осы салаға 8 жасымда 2017 жылы келдім. Айналысқаным 3 жыл болды. Күреске ең басында келген кезде кішкене қиындықтар болды. Қатысым келмей кеткен негізі. Одан кейін уже 1-2 ай өткеннен кейін тоже үйрене бастадым. Сол денем соған үйрене бастады да. Одан кейін күресті жақсы көріп кеттім да. Сонымен енді айналысып маған өте қатты ұнады. Енді мен өскенде менің мақсатым әлем чемпионы боламын. Мен өзімнің Қазақстанымды дамытам. Қазақстан бір әлемдегі бірінші чемпион боламын. Еркін күрестен ба? Еркін күрестен. Өйткені Қазақстанда бірде бір еркін күресі жоқ қой. Біраз уақыттан бері ардагер палуан мен ұлы тауға барып жүгіріп жүр. Бұл спорт қана емес. Жалпы денсаулыққа өте пайдалы дейді. Осы жерде неше рет жүгіресіздер? Пайдасы көп шығар. Аптасына осы жерде 3 рет 2 рет жүгіреміз. Әр жүгіргенде 1 сағат жүгіреміз. 1 сағатта 6-7 километр жүгіреміз. 1 сағат шамасында. 1 сағат шамасында жүгіреміз. Аптасында. Енді өзім спорт журналист болып сол көп естейміз. Осылай өрге жалпы таулы жерде жүгіру мына аяққа, өкпеге, тыныс алуға басқаша әсер етеді. Аяққа, өкпеге, белге бәріне өте керемет мықты. Ол спортсменнің бірінші кросс деген шыдамдылыққа адамды төзімділікке баулайды. Аяғыңа және төзімділікке ең біріншісі. Аптасына жақсы спортсмен жоқ дегенде аптасы жұмасына 2 рет жүгіріп тұру керек. Мінекей Мансұр баламыз екеміз аптасына 2-3 рет жүгіріп тұрамыз деке. Алтай Ахметұлы жары Айым екеуі 3 қыз 1 ұл тәрбиелеп отыр. Күнде осылай ақ дастархан басында есіппіба анасы барлық жарасып отырады. Біздің кейіпкеріміз көпбалалы отбасында дүниеге келіпті. Есіппіба анамыз он құрса көтерген батыр ана. Біздің кейіпкер соның кенжесі. Ауылға барған уақытта үйді сағынады енді келеді. 15 деген жеріміз бар. Көлік жүрмейді. Қар қалың бұлар оқыған жылдар ойбой. Соңғы қасқыр жеп қоямай оны қайтеді деп қорқамыз. Алдында бір бала біреуді қасқыр жеп кетті. Сөйерді жол тостырсы қар жауып, борап іштегі көлік жүрмей. Ойбай кеме, кеме деп ойбайлаймыз. Кеме қой деп сөйерді жүре бер. Бұның келгісі келеді. Содан келеді, келгенен кейін енді қайтады. Енді қайтамыз. Сонымен әлгі елдің бәрі ат шананы қатып, ары бері көлік болды, тасып. Жаман болған жоқ, жақсы болды, әйбет болды. Нелерін жемісін жедік. Өзі анамыны не алып келіп жүрді, күресті жақсы болып, чемпион болды. Бірінші орын алды, екінші орын алды. Жарыстарға барамыз.
жанұямның поддержкасы болмаса, әке жарыстан қалмаңыз, әке тренировкаңызға барыңыз. Мына үйдің өзін қараудың өзі оңай емес, бала шағаны сабаққа бару керек, анасын киіндіру керек, тамағын беру керек. Соған әйелімнің көп орысша айтқанда поддержка дейді ғой мінекей. Сол поддержка мінекей балаларға уайымдама, өзім ішем, киіндіремін. Сіз жарысыңыздан қалмаңыз деп, балалар да жарысқа барады мінекей, Мансур да жарыстан қалып кетеміз Мансур. Мансур жарысқа кеткенде өзімді бірге кетеміз ғой, екеуімізді жарыста кетеміз. Осы Қазақстанның қаласын аралаймыз, Шымкент, Атырау, Қарағанды, сол жаққа көп үйде де болмаймыз кейде. Осы уақытта жұмыс, командировка, жәнегі өзіміздің шаруашылығымыз. Бағанағыда айтып өткендегі сол міне отбасымыздың ең қолдаушыларым осы менің отбасыларым міне әрқашанда. Алтай Ахметұлы балаларын жастайынан еңбекке баулып келеді. Отбасымен ауладағы жұмыстарды бірге жасайды. Оған үйдегі кішкентай Айсәуле мен Айзереге шейін атсалысады. Жұмыс жасаймыз. Спортпен жұмыс деген екеуі бір мына балаларда өсіп еңбек қорба өссін деп спортта болсын. Жұмыста болсын, субота демалыс күндері міне бәріміз осы көлдерімізді қараймыз, ауламызды қараймыз. Бос уақытта тоғы спорт емес, міне орысша айтқанда образ жизни дейді ғой, сондықтан міне көлеккенді жақсы көреміз. Міне бәріміз гүлдеріміздің қазір бәрі ашып тұр, міне как раз бәрі осылай міне балалардың бәрін кішкентай кезінен еңбекке баулап үйретіп жатырмыз. Отбасымызда 10 бала, өзіміз ең соңғы 10-шысымыз, 10-шы баламын өстіп шешеміз еңбекке баулап үйреткен бәріміз болса, осы еңбектің арқасы. Еңбек дейді ғой, еңбек бәрін жеңбек дейді міне сол. Оны осы балаларға үйретіп жатырмыз, еліне, жеріне өстіп еңбек етсін деп бәрі ерінбеу керек. Міне балаларды тәрбиелеп жатқанымыз осы. Ардагер палуан ұлы екеуі үйде де жаттығуды үзбейді. Ол үшін аулада осындай жабдықтар орнатып қойыпты. Осыны жастарға міне көшедегі балалардың бәрін алып келіп осында баулаймыз. Міне көршілердің балалары, Мансурдың достары келеді. Соны әлі күнге дейін аптасына 2-3 рет жасаймыз, кілемге барып тұрамыз. Сол мінекей Мансурға да үйретіп жатырмыз, мынаны брусия дейді. Бұған шықамызды мінекей мынау кеуде бұлшық еттеріне өзін дайындауына мінекей пайдалы адамның өзіне мінекей ақырындап бір подходтап жасайсың. Бір подходында 20-25 қып жасайсың, содан бір 5 подход жасасың күн әр жасағанда, сол адамға жеткілікті. Спортты бар жанымен сүйетін ардагер палуан осылайша белсенді өмір сүріп жатыр. Оғыздарына үлгі болсам дейді. Жастарды салауатты өмір салтын ұстануға шақырады. Басқа би болсын, қай салада болсын, оның бәріне қосып жастарға айтатын ақыл кеңесіміз, әр қайсыңыз бір-екі сағаттарыңызды бөліп, биге болсын, күреске болсын, жүгіруге болсын, әр қайсыңызды осындай салауатты өмірге шақырамыз. Алтай Оспанғазиевтің ендігі мақсаты әлем біріншілігінде ел намысын абыроймен қорғау. Сәті түссе топ жарып, көк байрағымызды желбіретемін деп отыр. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар, өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.